Беларусьта президент сайлау аяқталып, экзитпул мәліметінше Лукашенко халықтың 79,7% дауысына ие болды. Оның басты қарсыласы Светлана Тихановскаяны небәрі 6,8% дауыс жинаған. Оппозиция сайлау қорытындысымен келіспейді, жергілікті тұрғындар наразылыққа шығып жатыр. Олар тәртіп сақшыларымен төбелесіп, ел астанасы Минскте болған жаппай тәртіпсіздікті тоқтату үшін халыққа қарсы күш қолданылды. Іске әскер де араласқан. Әзірге қанша адамның қамауға алынғаны туралы нақты мәлімет жоқ. Сайлау учаскелері жабылғаннан кейін қала орталығына жиналған 300 адамды полиция алып кеткен соң наразылыққа шыққан халықтың қарасы көбейді. Тәртіп сақшылары елді тәуелсіздік монументі жанынан күш қолданып қууға тырысты. Күре жолдарды жауып тастады. Билік көтеріліске жол бермес үшін кешкі 9:30-нан бастап ақпарат құралдарының сайттарын бұғаттауға кірісті. Сайлау туралы мәлімет таратып отырған портал да істен шықты. Дегенмен әскерилердің 94% Лукашенкоға дауыс берген. Қазір шетелдегі белорус азаматтарының да дауысы есептеліп жатыр. Олардың дені қазіргі президенттің билікте қалғанына қарсы. Человек оккупировал страну. Ол елді басып алды, билікке жармаса байырылғысы келмейді. Күллі әлем оны күлкіге айналдырды. Мемлекеттің дамуына жол бергісі жоқ. Мен елде тұратын достарым мен туыстарымнан жақсы өмір сүргенін, өркендегенін қалаймын. Были нарушения, мы их исправили, зафиксировали. Сайлау туралы заңнаманы бұзғандар болды. Оны тіркеуге алып, түзеттік. Барынша әріптестік байланыс орнатып, тіл табысып жұмыс істеуге тырыстық. Диалог орнатқандай болдық. Былай болмайды. Ұзақ жыл бойы билікте отыру дұрыс емес. Адам кету керек екенін түсіну керек қой. Сондықтан мен басшылықтың ауысқанын қалаймын. Түнде Лукашенконың ұшағы Минсктен ұшып, Түркияның оңтүстік шығысына қонды. Оның ішінде президенттің болған-болмағаны белгісіз. Бортұшқыштар әуежайда қонған. Саперлар әуежай маңындағы барлық жолды тексерген. Сондықтан бортта Лукашенконың болу мүмкіндігі жоғары. Ал Next атты телеграм-канал оның отбасы мүшелері де Беларусьтан кетті деп хабар таратты.